Тікелей эфирде информбюро. Елімізде автокөліктің алдыңғы және алдыңғы бүйір әйнектерін қараңғылауға заң бойынша тыйым салынған. Көпшінде түрлі алып қашпа әңгімелерден кейін ішкі істер министрлігі көлік құралдарының техникалық регламентінде шектеу қойылғанын қадап айтты. Яғни көлікке жүргізушінің көру мүмкіндігін шектейтін пленкалар, перделер, жапсырмалардың орнатылуына жол берілмейді. Кеден одағының техникалық регламентіне сүйенген министрлік өкілдері тек өндірісте дайындалған әйнектермен ғана көлікті басқаруға заң бойынша рұқсат барын атап өтті. Айта кетейік, осыған дейін көліктің алдыңғы әйнектерін қараңғылауға қатысты петиция жарияланған болатын. Әйнектерді қараңғылауға және бояуға тек оларды дайындаған кезде ғана рұқсат етіледі. Себебі шыны жасайтын кәсіпорын оның жарық өткізгіштігін тексереді, ол кем дегенде 70% болу керек, және олар оған әйнекке, яғни сертификат береді. Осылайша алдыңғы және алдыңғы бүйір әйнектерді қараңғылау тек өндірісте дайындалады. Автокөлік жиналғаннан кейін пленкалар жапсыруға болмайды.